арифмометр біз білетін калькулятордың ата тегі. Ол көбейтуге, бөлуге, қосып азайтуға арналған цифрлы құрылғы. Арифметр бірінші кезекте көбейту мен бөлуге арналған. Дегенмен қосу мен алу амалдарында атқаралады. Ал тотқыш арқылы жұмыс жасайтын көне түрлері қарапайым амалдарды да өте баяу шешеді. Калькулятордың атасы арифмометрді Блез Паскаль ойлап тапқан. Осы күні адамзат үшін ең бір қажетті жетістіктерге қол жеткізілді. Тұңғыш рет Д дәрумені бөліп алынды. Балалық шақта аталмыш дәруменнің ағзада жеткіліксіз мөлшерде болуы, сүйектегі кальций тұздарының азаюына, фосфор мөлшерінің күрт төмендеуіне келіп соқтырады. Салдарынан бала рахит ауруына шалдығады. Ғалымдардың жасаған тәжірибелерінің арқасында ағзада рахитқа қарсы дәруменнің пайда болуына ультрафиолеттің әсері бары анықталған. Неміс химигі Адольф Виндаус 30 жыл бойы стериндерді зерттеумен айналысып, Д-дәруменнің бастапқы түрі эргостиролды жасап шығарған. Эргостиролға ультрафиолет сәулесі әсер еткенде, ол Д-дәрумені эргокальциферолға айналады. Виндаус осы жаңалық үшін Нобель сыйлығымен марапатталған. Осы күні Генрих Рудольф Герц өзінің докторлық диссертациясын қорғаған. Неміс физигі электродинамиканың негізін салушылардың бірі болып табылады. Герц өзі жасаған вибраторын қолдана отырып, электромагниттік толқындардың барын дәлелдеген. Осы арқылы адамзат ақпаратты сымсыз тарату дәуіріне аяқ басты. Герц Максвеллдің теңдеулеріне симметриялық пішін берді. Сондай-ақ сыртқы фотоәсер құбылысын ашты. Бүгінгі таңда да тоқтық ауыспалы жиілігі Герцпен белгіленген. Мысалы, розеткадағы тоқ мөлшері 220 вольт және 50 герц. Осы күні жеңіс жолы іске қосылды. Соғыс кезінде Ленинградта қоршауда қалған жүк тасымалдауда ең маңызды нысандардың бірі болған өмір жолын тиімді алмастырған темір жол 1943 жылы ақпанның 5-нен 1944 жылдың 10 наурызына дейін қолданыста болды. Өмір жолы Ладож көлінің үстімен өткен болса, жеңіс жолы Нева өзенінің сол жағалауымен, Ладож көлінің оңтүстік жағасымен, кей жерлерде өлім дәлізі атанған неміс артиллериясы орналасқан ауданнан 3-4 шақырым жерден өткен. Жеңіс жолы Ленинградты қорғауда, нәтижесінде блокаданың алынуында маңызды қызмет атқарды.